Шығыстағы Марқакөл ауданында төс қайын, шанағаты, балықты бұлақ және бұғы мүйіз ауылдары әлі қар құрсауында отыр. Бұл ең шеттегі жекараның шебіндегі ауылдар. Күршім ауданы әкімдігінің өкілдері жолдарда тазалау жұмысына барлық ауыр техниканы жұмылдырған хабарлады. Қалың қарды алу қиындық туғызып жатыр. Дегенмен жол тазалығына жауапты коммуналдық мекеме жұмысшылары күндіз-түні тоқтаусыз жұмыс істеуде. Бүгінге дейін Марқакөл ауылдық округіне қарасты 6 ауыл мен 2 кеңшар жол толық ашылды.